Саламатсыздар ма оқушылар, бүгін бізде 2-ші сыныптың қазақ тілі сабағы 94-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы зат есімнің жекеше және көпше түрі. 41-ші жаттығуға қарайық. Суреттерге қара. Суреттер нені көріп тұрмыз балалар? Суреттерден бірінші суретте бала тұр, және екінші суретте балалар. Бала жалғыз өзі тұр, жеке. Ал балалар дегенде мына жерде лар деген жалғау қосылыпты, және мына жерде біреу емес, екеу. Яғни жекеше түрде бала, көпше түрде балалар. Асық, бір ғана асық. Ал көп асық, асықтар. Яғни зат есімнің жекеше және көпше түрі болады екен. Сол сияқты бала жекеше түрде, балалар көпше. Асық жекеше түрде, асықтар көпше. Зат есім жекеше тұрған кезде оған жалғау жалғанбайды, бала. Ал көпше түрде тұрған кезде оған көптік жалғауы жалғанады. Балалар, асықтар. Яғни лар, лер, дар, дер, тар, тер деген көптік жалғаулары жалғанады екен. Олай болса ережені қарайық. Зат есімнің жекеше көпше түрі болады. Кім не сұрақтарына жауап беретін сөздерді зат есімнің жекеше түрі деп атайды. Мысалы, әке, үй, құс. Ал кімдер нелер сұрақтарына жауап беретін сөздерді зат есімнің көпше түрі деп атайды. Мысалы, әкелер, үйлер, құстар. 42-ші жаттығуға қарайық. Өлеңді мәнерлеп оқы. Қарға, қарға, қарғалар, қар үстінде жорғалар. Екі шоқып бір қарар, деп жолымды оңғарар. Енді бұл жерде зат есімнің жекеше және көпше түрлерін тап дейді. Жекеше түрдегі зат есімдер қарға, қарға. Қарғалар ол көпше түрі. Жазайық. Жекеше түрде қарға. Мына жерде қар деген бар, қар. Қар үстінде жорғалар дейді. Екі шоқып бір қарар дейді. Қар үстінде жорғалар, екі шоқып бір қарар, деп жолымды оңғарар. Бұл жерде жолымды, яғни жол. Бұл жекеше түрде тұрған зат есімдер. Енді көпше түрін қарайық. Көпше түрде ол бізде қарғалар. Ары қарай 43-ші жаттығуға қарайық. Жаңылтпашты жатқа жаз дейді. Шірегей сүңгігіш пе, сүңгіуір сүңгігіш пе. Шірегей сүңгіуір сөздерінің көпше түрлерін айт дейді. Шірегей, шірегейлер болады. Сүңгіуір, сүңгіуірлер. Ары қарай 44-ші жаттығуға қарайық. Жасырынған құс атауларын тап, оларды жекеше көпше түрде жаз дейді. Жасырынған құс атаулары бірінші, мына жерден бастап оқимыз. Тоқылдақ.
көпше түрде тоқылдақтар. Тоқылдақтар. Келесі торғай. Торғайлар. Одан кейін шымшық. Шымшықтар. Және ең соңғы қарға деген сөз. Қарға жекеше, көпше түрде қарғалар болады. Қарғалар болады. Сонымен балалар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.